Ақжол партиясының кандидаттары Тараз шаһарына барды. Жергілікті кәсіпкерлермен кездесіп, сайлау алды баяндамасын таныстырды. Партия өкілдері алдымен аяқ киім өндіретін зауытқа барып, еңбек ұжымымен пікір алмасты. Былғары аяқ киім жасайтын мамандар қордаланған мәселелерін ашық айтты. Сондай-ақ кандидаттар жергілікті халықпен кездесіп, партияның бағдарламасын жіті түсіндірді. Мұнан соң қаладағы металлургиялық зауыт ұжымымен кездесу болды. Партия өкілдері еліміздің барлық өңірін аралауда жоспарлап отыр. Ақжол партиясы осы ұлттық кәсіпкерлердің және де отандық өндірушілердің партия ретінде әрине біз осындай еңбек ұжымдарыменен кездесуді қалаймыз. Бұл кездесулердің екі жағы бар. Біріншіден әрине өзіміздің саяси бағдарламамызды өзіміз атқарған жұмысымыз туралы хабар беріп отырмыз. Екінші тарабынан осы ұжымдардың, осы кәсіпорындардың проблемаларды және де оларға қажетті, не дейміз, бастамаларды талқылап жатырмыз.